Елбасы әлеуметтік жобалар туралы үндеуінде 2022 жылдың соңына дейін 75 мың орындық 150 жаңа жатақхана салуды тапсырды. Осыған орай Кентау қаласында Қазақ-неміс политехникалық колледжіне қарасты 500 орындық студенттер үйі бой көтеруді. Бүгінде құрылыс аяқталуға жақын қалған нысан 2022 жылдың қаңтар айында аяқталып пайдалануға берілуі тиіс. Бес қабаттан тұратын ғимаратта студенттік асхана, демалыс бөлмелері бар, онда барлық заман талаптарына сай құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Әр қабатта өз ас үйі мен жуыну бөлмелері, оқу залдары мен кітапхана орналасқан. Сондай-ақ жастарды салауатты өмір салтын ұстануға бағыттайтын жаттығу залы да бар. Барлығы жаңа техника мен қажетті жиһаздармен жабдықталмақ. Студент үшін ең ыңғайлысы жатақхана оқу корпусының жанында орналасуы, дейді ұстаздар. Негізі бұл жатақхана 500 адамға арналған. Қазіргі заманауи талапқа сай пәтер есебінде 3 бөлмелі беріледі. Бізде жалпына Қазақ-неміс политехникалық колледжіне сыртқы қалалардан келетіндер бар. Бізде даже Өзбекстаннан, Ресей мемлекетінен келіп оқитын студенттеріміз бар. Соларға арналған талапқа сай общежития беріледі, Құдай қаласа.